оңтүстік Қазақстан облысы Ішкі істер департаментінің әкімшілік басқармасының қызметкерлері мен төтенше жағдайлар департаментінің мамандары бірлесе пиротехниканың саудасын тексеруге шықты. Алғашқы нүкте Қазына сауда үйінің алдындағы саудагерлерден басталды. Мұндағылар дереу тауар менің емес деп басын алып қашты. Сіз сатушысы. Сіз қанша айлық аласыз ба? Бұған не? Отып сатқанда не аласыз? Процент аласыз ба? Жоқ, мен отып көмектесіп аласыз ба? Егесі қайда енді қазір? Егесі ма? Қасып кетеді ғой. Ал кейбірі бұл тауар түріне саудаға шығар алдын арнайы рұқсат қағазын алу керек екенін білмейді. Рұқсат қағазы болады? Болады ма? Апта жүрген ал келеміз. Не деп атыр ғой, ескерту деп. Жинай сөңгір, жинаймыз. Рұқсат қағазсыз шығармаңыздар. Қаршы? Рұқсат қағаздарыңыз бар ма, сатыңыздар? Қаршы. Отшашуды сату үшін тауардың сертификатын алу қажет. Содан соң алынған сертификат арқылы Ішкі істер департаментінен рұқсаттама алынады. Сол кезде ғана еркін түрде бұл тауар түрін саудалауға мүмкіндік беріледі. 2015 жылғы 15 және 30 желтоқсан аралығында оңтүстік Қазақстан облыс аумағы бойынша жедел пиротехника, жедел профилактикалық іс-шарасы өтуде. Яғни бұл дегеніміз сатушылар пиротехника затын сатар кезде, яғни сертификаты болу керек. Сертификатталмаған затқа сатуға тыйым салынған. Яғни Қазақстан Республика әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 196 бабына сәйкес сатушылар әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Яғни 25 айлық есептік көрсеткіш айыппұл салынады. Бүгін профилактикалық іс-шараның алғашқы күні болғандықтан ескертілді. Алдағы күндері осы жағдай қайталанатын болса, саудагерлердің тауарлары тәркіленеді. Жол патрульдік полициясы полкының инспекторлары Арғынбек көшесінің бойында Volkswagen Golf автокөлігін тоқтатқан. Себеп көліктің жарық шамы жанбайтын болған дейді сақшылар. Жүргізуші көлігін тастап кеткен көрінеді. Тәртіп сақшылары автокөлікті ақылы тұраққа эвакуатордың көмегімен алып келді. Мемлекеттік белгісінің жарық шамының жанбауына байланысты тоқтатылды. Алайда қызметке жүргізуші Утеев Азат өзінің құжаттарын беру кезінде сақтандыру полисінде болмады есімі. Сол бойынша автокөлікті айыптұраққа, мынау водоканал айыптұрағына әкелу кезінде жүргізуші азамат өзінің бармайтындығын айтып, көліктен түсіп кетіп қалғандығы анықталды. Сол бойынша әкімшілік хаттама толтырылды. Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 612 бабына сай әкімшілік хаттама толтырылды. Тыңдаңыздар, орталық көшелерде тосқауыл қойылсын.